Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін облысымыздан 50-ге тарта ер азамат отан алдындағы борыштарын өтеуге аттанды. Әскерге шығарып салу рәсіміне арнамыздың түсіру тобы да қатысып қайтты. Өңіріміздің өндіріс өнімі республика бойынша көш бастап тұр. Бұл туралы бүгін облыстық әкімдікте өткен селекторлық жиында мәлімделді. Өрлеу біліктілікті арттыру орталығының облыстық филиалында мәңгілік ел кабинеті ашылды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Өңіріміздегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Облысымызда 2016 жылы 15 ауыл шаруашылық кооперативі құрылады. Оның ішінде 16 сүт қабылдайтын, 3 мал соятын орындар мен 282 бордақылау алаңы ашылмақ. Сонымен қатар 9 сүт таситын машина мен басқа да қажетті техникалар алуы да жоспарлануда. Осы және басқа да мәселелерді облыс әкімдігінде өткен жиында облыстық ауыл шаруашылық басқармасының басшысы Ержан Бекқожин мәлімдеді. Облыста отбасылық мал бордақылау алаңын жасақтап, ет пен сүт өндірісін дамыту көзделіп отыр. Ауыл шаруашылық кооперативтерін құрған шаруалар әзірге шамалы. Бүгінде жұмыспен қамту мекемесіне Қарқаралы мен Ақтоғай аудандарынан бір-бірден ғана ұсыныс түскен. Следует отметить, что в рамках реализации этих даму жоспары бойынша Қазагородан жаңа бағдарлама арқылы 6%-мен шаруа қожалықтары бір жылдық несие алып жатыр. Олар ынтымақ ауыл шаруашылығын дамыту кооперативі, игілік мал өндірісін дамыту шаруашылығы, бірлік сүт қабылдау орны және береке отбасылық мал бордақылау шаруашылығы бар. Ауыл шаруашылық министрлігінің даму тұжырымдамасы бойынша аймағымызда 6 ауылдық округ жұмыс істейді. Аталмыш тұжырымдама бойынша әрбір ауылдық округ 100 миллион теңге несие ала алады. Бұл қаржыға бір кооператив мал соятын, сүт қабылдайтын орындар мен мал және техника сатып алуға болады. Сказать, ей, айналайын, сен ана малың бар ғой, бар. Үкімет саған қазір қаражат бөлетін болып отыр. Несие береді, кредит береді. Төмен процент салып үстінен, соның бәрін пайдаланып, сен ана өзін пайда табасын, балаларына да арғарай қалдыратын бірдеме болады деп, оның бәрін түсіндіру керек. Қазіргі таңда сүт қабылдау орнын 12 елді мекенде ашу жоспарланған. 2016-2018 жылдары 2830 отбасылық мал бордақылау алаңы ашылуы тиіс. Ал 2016 жылы 282 мал бордақылайтын алаңды ашу қажет деп тапсырды облыс әкімі. Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 50-ге тарта қарағандылық әскерге шақырылушылар салтанатты түрде отан алдында борышын өтеуге аттанды. Әскерге шығарып салу рәсімі мәңгілік алау жауынгерлік даңқ мемориал алаңында өтті. Қазға тартылған болашақ сарбаздар Шығыс Қазақстан облысындағы Серебрянск қаласында әуе қорғаныс күштері бөлімшесінде әскери қызметтерін өтейтін болады. Облысымыздан 55 жігіт әуе қорғаныс күшінің бөлімшесіне қатаң сынақтан өткен. Әскер қатарына болашақ сарбаздар республикамыздың 17 қаласы мен аудандарынан алынған. Барлық талаптарға сай келген әскерге шақырушылар азаматтық борыштарын өтеуге әзір. Олардың барлығының да орташа білімі мен жүргізуші куәліктері де бар. Енді олар темірдей тәртіпке бағынып, ел шебін күзетпек. Әскерге алынған жастардың басым көпшілігі болашақта әскери қызметкер болуды қалайды екен. Солардың бірі Жанарқа ауданынан келген Ильяс Шаукен. Болашақ жауынгерді әскерге шығарып салуға ата-анасы мен туған туыстары келген. Мен енді әскери борышымды өтеп беруге дайынмын әрқашанда. Және де осы мені қалған жігіттердің барлығына сәттілік тілеймін. Әкем де әскерге барды, өзім де барғым келеді. Және алда әлі де осындай әскери жұмыстарды жұмыстегім келеді. Салтанатты жиынға Қарағанды облысы жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқарма басшысы, Астана және орталық өңірлік әскери қолбасшысы қызметкерлері мен Ұлы Отан соғысының ардагерлері қатысты. Болашақ сарбаздар, сіздерді салтанатты түрде Қазақстан Республикасының әскер қатарына қосылуымен құттықтаймын. Сіздер мемлекетіміз үшін адал қызмет етеді деп сенемін. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат тілеймін. Шара барысында офицерлер мен ауған соғысын ардагерлері жас сарбаздарға ақыл кеңестерін айтып, баталарын берді. Біздің алдымызда тұрған жігіттер еліміздің шекарасын құрлып, теңіз, ауе қорғайтын жауынгер міндетті атқарады. Мен сенемін, сіз
абыроймен әскери борышты атқарып, аман-есен орласыздар. Осы сәттен бастап жастар Қазақстан қарулы күштерінің қатарына ресми түрде қабылданды. Олар өздерін туысқандарымен бір жылға қоштасып, алғаш рет бірыңғай саппен әскери бөлімнің алаңқайын адымдап өтті. Енді жігіттер күрделі әскери ғылымның қыр-сырын меңгеретін болады. Қорғаныс істері жөніндегі облыстық департаментінің мәлімдеуінше, биыл әскер қатарына 200 мыңға тарта сарбазды қабылдау жоспарланып отыр. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Соңғы 9 айдағы есеп бойынша аймағымызда өндіріс өнімдері 105%-дан аса орындалыпты. Бұл республика бойынша ең жоғары көрсеткіш. Аймақ басшысының 1-ші орынбасары Асылбек Дүйсебаев өткізген облыстық селекторлық жиында ағымдағы жылы атқарылған жұмыстарға баға беріліп, 2017 жылдың экономикалық даму жобасы қарастырылды. Облыс әкімінің 1-ші орынбасары Асылбек Дүйсебаев өткізген селекторлық жиында келесі жылдың экономикалық жоспары талқыланды. Отырысқа сала басшылары мен аудан қала әкімдері қатысты. Жиын барысында экономика және қаржы басқармасының басшысы экономиканың өрістеуіне ерекше үлес қосып отырған Қарағанды, Жезқазған, Теміртау қалалары мен Бұқаржау ауданы екенін атап өтті. Өткен жылдың қорытындысы бойынша экономикалық өсім жалғасын табуда. Ауыл шаруашылығы 7 ауданда шамамен 1-5%-ға дейін жоғарғы көрсеткіш көрсетеді деп жоспарлап отырмыз. Ал құрылыс бойынша барлық ауданда 0-2%-ға дейін көтерілуі тиіс. Биылғы жылдың қорытындысы бойынша жалпы экономикалық түсім 1.3%-ға жеткен. Асылбек Дүйсебаевтың айтуынша, соңғы 9 айдың қорытындысын есептегенде ауыл шаруашылығынан түскен жалпы түсім 105%-ға жуықтайды. Сонымен қатар 272 мың шаршы метрге таяу тұрғын үй салынып, 214 миллиард теңгеден астам инвестиция құйылған. Ал өндірістік өнімнің көлемі 105%-дан асқан екен, яғни 1.3 триллион теңгені құрайды. Бұл деңгей республика бойынша ең алдыңғы көрсеткіш. По итогам 16 года планируется 2016 жылдың қорытындысы бойынша жалпы түсім 1.3%-ға көтерілді. Өндіріс көлемі де 1.5%-ға өскен. Ал ауыл шаруашылығының өнімі 1.6%-ға жоғарылады. Транспорт та 4%-ға артып отыр. 2017 жылы аймағымызда өндірілетін тауарлардан түсетін жалпы түсімнің жобасы 1.8%-ға жоспарланды. Ол шамамен 3.3 триллион теңгені құрайтын болады. Атап айтқанда, өндірісте, ауыл шаруашылығында және құрылыс пен инвестиция тартуда өсім анық байқалады. Жиын қорытындысында облыс әкімінің 1-ші орынбасары өңірдің келесі жылға арналған экономикалық даму жоспарын 2 аптада аяқтауды тапсырды. Жаңабек Нарев, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Өрлеу біліктілікті арттыру орталығының облыстық филиалында мәңгілік ел кабинеті ашылды. Онда тарихымыздың сындарлы сәттері, ұлттық құндылықтар мен педагогика саласындағы даму жобалары қарастырылмақ. Бұл кабинетте алғаш рет ардагер ұстаздар мен жас мамандардың арасында жиын өткізілді. Онда білікті педагогтар жастармен пікір алмасып, өз тәжірибелерімен бөлісті. Ұстаз халықтың тәрбиешісі. Әр бала ұстаздан ұлағат алады. Дөңгелек үстелге 20-ға тарта педагог жиналып, бүгінгі білім саласын жетілдіру, әрі он жоғары деңгейде дамыту мәселелерін қарастырды. Шараға ардагерлер мен жас мамандар қатысты. Жиын барысында үлкендер тағылымды ғұмырындағы тарихи сәттерін баяндап берді. Аймағымыздағы білім саласын дамытуға қосқан институттың үлесі жайында пікірлер айтылды. Енді жастар қауымы көпті көрген жандардың өнегесін іс жүзінде жалғастырмақ. Өзінің осы білім саласында орнын қалдырған ұстаздардан біз үлгі аламыз. Сол кісілердің тәжірибесімен бөлісіп, өзіміздің іс тәжірибемізге қосуға тырысамыз. Құндылықтардың ең бастысы біз мемлекеттік тілімізді қазақ тілін мемлекеттік тіл ретінде нығайту. Осы кабинетте осындай ұлттық тілді меңгертуге байланысты кездесулер өтеді деп ойлаймын. Мәңгілік ел кабинетінде өңірдегі мұғалімдердің білімін жетілдіру институтын басқарған азаматтардың суреттері ілініп, өңірдегі педагогика саласындағы жайында деректер жинақталған. Сонымен қатар институттың жетістіктері де осы кабинеттен табылмақ. Келешекте ұлттық құндылықтар, педагогикалық мәселелер, түрлі шаралар да осы кабинетте талқыланады. Сонымен қатар облыстың білім саласы бойынша қажетті материалдар жинақталған терминал орнату да жоспарлануда. Әр ұстаз осыған кіріп шығып, менің тарихым қандай болып, бұл қайдан өткен екеміз, қандай құндылықтарымыз бар деген сияқты мәселеге өте көңіл аудару керек деген соған ой салады деп ойлаймын осы кабинеттің өзінде. Осы институттың өзі республикада ең алдыңғы қатарда көріне білді. Әлі де көрініп келе жатыр. Оның өзі көңіл
біздің көңілімізді көншітеді, өйткені біз қуанамыз оған әрбір шақтарын. Өйткені жастарымыз сол кезде оған тәрбиені арғатай апарып жатыр десек те артық болмаған болар еді. Ардагер ұстаздардың айтуынша, облыстық білім жетілдіру институты республикада алдыңғы қатарда болып келген. Бүгінде сол биіктерден түскен жоқ. Енді білім саласын жетілдіру жастардың деңгейіне байланысты дейді қарт педагогтар. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда қарашаның 10-нан бастап жетіс дертіне қарсы алдын алу айлығы басталады. Акция аясында шаһарымыздың барлық білім ордаларында флешмобтар мен байқаулар және басқа да көптеген іс-шаралар ұйымдастырылады. Шара барысында білім саласының мамандары мен түрлі ұйымдардың өкілдері облыстық СПИД орталығының мамандары мен ортақ мәмілеге келді. Олар алдағы уақытта ғасыр індетіне қарсы профилактикалық жұмыстарын жүргізу мәселелерін талқылады. Қауіпті дерттің алдын алу жұмысының отырысы облыстық СПИД орталығында ұйымдастырылды. Ағымдағы жылдың соңғы 9 айында жетіс дертіне ұшыраған 308 адам тіркелді дейді орталық басшысының орынбасары Нағима Түлекбаева. Процентов 70-80 это половой путь передачи. Мамандардың пікірінше ауруға шалдыққандар қорқынышты сезбейді, әрі көпшілікке бейтараптық танытады. Көбіне адамдар аталмыш дертті жұқтырған адаммен сөйлесуге қорқақтап, өздерін олардан алшақтау ұстауға тырысады. Бұндай симптомдар алдын алу кезіндегі қателіктің салдарынан болады. Сондықтан түрлі келеңсіздіктер болмас үшін тиісті шаралар өткізіліп тұрады екен. Енді Қарағанды қаласы білім бөлімінің қолдауымен біздің мектептерде білім ұйымдарында жыл сайын осы бағыттағы жұмыстар жалғастырылып жатады, яғни алдын алу бағытындағы жұмыстар. Бұндай жұмыстарды жүзеге асыру барысында білім ұйымдарында көбіне әртүрлі конкурстар, оның ішінде сурет конкурстары, эссе жазу сияқты конкурстарды, сонымен қатар ата-аналарды қатыстырумен, басқа мысалы денсаулық сақтау ұйымдарының өкілдерін шақыру арқылы кездесулер өткізу, сол сияқты тренингтер, конференциялар, семинарлар, спорттық іс-шаралар, олардың барлығы өткізіліп жатады. СПИД орталығының мамандары профилактикалық жұмыстар жүргізерде алдын ала хабарлай отырып, оқытушыларға түрлі акциялар өткізуді ұсынды. Жастар комитетінің өкілінің айтуынша, осындай акцияларға тек белсенділер ғана атсалысады екен. Ол енді қатысушылардың қатары көбейгенін қалайды. Қазіргі заманда бұл жетіс тақырыбы өте Қазақстан Республикасында дамыған және де сондай бір белгілі бір мәселе ахуал болып табылады. Сондықтан біз студенттерді, біздің жастар ісі жөніндегі комитет осы студенттермен тікелей байланысты болғандықтан біз ылғи осы алдын алу шараларын осы студенттердің арасында өткізуге тырысамыз. Ең алғашқы және де ең көп таралатын жолы жыныстық жол болып табылады ғой, оның арасында студенттер. Сондықтан біз осы мәселені қалай да болса ашық түрде айтуға біз міндеттіміз. Сондықтан біз студенттерді осыған шақырамыз. Жиын барысында 1990-ның 10-на дейінгі жұмыс жоспары жасалды. Акцияға қатысушылар бір айға созылатын жұмыстарын жемісті өткізуге уәде берді. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еліміздегі 50-ге тарта мамандандырылған күзет қызмет бөлімшесінің тәлімгерлері мен жас қызметкерлер арасында республикалық слет өтті. Маңызы зор шараның басты мақсаты – ішкі істер органдары қызметкерлерінің идеологиялық және патриоттық рухын қалыптастыру. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күні мен тәуелсіздіктің 25 жылдығы қарсаңында арнайы ұйымдастырылған салтанатты жиынға Қазақстанның әр аймағынан жас мамандар келген. Аталмыш шара Теміртау қаласының тұңғыш президент мұражайында өткізілді. Отырыс барысында тәлімгерлер жас мамандармен тек тәжірибелерімен ғана бөліспей, сонымен қатар оларды патриот болуған деді. Бүгінгі күні қоғамда тәлімгерлік маңызды рөл атқарады. Себебі жас мамандардың қызметін дұрыс атқарып, жақсы жолға түсу ең бірінші ұстазының арқасы. Сондықтан ішкі істер органдарының қызметіне келген жастар аға буын өкілдерінің жұмысын лайықты жалғастыратынына сенеміз дейді ұйымдастырушылар. Барлық қатысушылардың барлығын мен өзімнің атымнан, ішкі істер министрінің атынан, оның ішінде мынау Астананың басшыларының атынан құттықтаймын. Әрқашан келешектеріңе жақсылық тілеймін, заманымызға тыныштық тілеймін. Әрқашан ел алдында
борышымызды атқарып жүре берейік. Республикамыздың әр аймағына жиналған тәртіп сақшыларын Теміртау қаласы жақсы қарсы алды. Жас мамандар алдында аға буын әріптестері, басқарма және бөлім басшылары сөз сөйледі. Сонымен қатар шара барысында қызмет жолында ерлік көрсеткен Болат Қожасбековті Теміртау қаласының әкімінің атынан алғыс хатпен марапаттап, жұмысын жақсы атқарғандарға мадақтамалар табысталды. Өз кезегінде жас полицейлер сөз алып, таңдаған мамандықтары туралы ой-пікірлерімен бөлісті. Біз егеменді еліміздің болашағын ойлайтын, тәуелсіздігін қорғайтын полицей болуымыз керек. Осы бағытта маған дұрыс жол көрсетіп жүрген менің тәлімгерім полиция старшинасы Қойбағар Арман Үстірғанұлы. Үнемі іс-әрекетімді бақылап, өзінің ақыл кеңесімен, жеке мысалымен менің қызметкер ретінде қалыптасуыма үлкен белсенді атсалысып жүр. Салтанатты шараға келген қонақтар жиыннан кейін тұңғыш президенттің мұражайында болды. Металлургтер қаласының көрікті орындарын тамашалады. Ұйымдастырушылардың сөзінше, биыл слетке қатысушылар саны көбейген. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қарағандылық оқушылар Түркияда өткен халықаралық олимпиададан олжалы оралды. Нөмірі 92-ші гимназияның 8 оқушысы биология, физика және ағылшын тіл пәндерінен жеңіске жетіп, жоғары көрсеткіш көрсеткен. Жерлестеріміз командааралық сайыста да 1-ші орынды еленіп қайтты. Гимназия өз жылдыздарын зор қошеметпен қарсы алды. Салтанатты кездесу жылы құттықтауларға ұласты. Оқушылардың ең бірінші болып гимназия директоры Айман Мусина құттықтады. Ұстаздарға рахмет, соларды жетектеліп алып барып, осындай биіктен балалардың жақсы білімдерімен көрінгеніне. Анталия қаласында өткен аталмыш олимпиадада биология пәнінен Марат Айгерім 1-ші орын алған. 10-ші сынып оқушысы әлемнің 18 елінен келген озат оқушыларын алдын орап кеткен екен. Айгерімнің айтуынша, жеңіс оңайлықпен қолға түспеген. Қатысушылардан тест алынып, логикасы мен білімін қоса тексеріліпті. Сайыс барысында жеңіске жеткені ұстазы Құнды Серікқызының еңбегі екендігін де мойындайды. Болашақта өзім биология пәнін таңдап отырмын, өзім биотехнолог болғым келеді, Қазақстанның жаңағы осы биотехнологиясын дамытқым келеді, және де бұл тек қана бастамасы деп ойлаймын. Болашақта да бұдан да басқа жаңағы асуларды бағындырамын деп ойлаймын. Балаларының халықаралық олимпиададан жүлделі орын алып келгеніне ата-аналары да қуаныштарын жасырмады. Олар мектеп ұстаздарына алғыстарын жеткізді. Мусина Айман Оразовна, сізге және де ұстаздар коллективіне көптен көп рахмет айтамын. Өйткені осы 92-ші гимназиядан көп деген оқушылар осы бірнеше жыл бойы халықаралық олимпиадаға Түркия мемлекет Анталия қаласына барып, жүлделі орындар алып жатыр. Кездесу соңында көпшілік естелік суреттерге түсті. Жеңімпаздар арасында бастауыш сынып оқушылары да бар. Олар әлемдік жарыста алған медальдарын мақтан тұтатыны көрініп тұр. Нөмірі 92-ші гимназия аталмыш олимпиадаға 3 жыл қатарынан қатысқан. Ұстаздар мен оқушылар алда әлі талай жарыстарға қатысып, жеңістерге жететіні сенімді. Айдар Дәуренұлы, Нұрсұлтан Нығметов, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. 1-ші Қараған арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.